Қосым Пішенбаев атындағы Екібастұз Тау-кен техникалық колледжінде сыбайлас жемқорлықсыз ел, гүлденген ел деп аталған дебат ұйымдастырылды. Бастама көтерген Екібастұз қаласының ішкі саясат бөлімі болса, ұйымдастырып өткізгендер Кенжекөл жастары, жастардың қоғамдық бірлестігі. Цель мероприятия развития. Шарамыздың мақсаты жастардың шешендік өнерін дамыту. Олардың арасында сыбайлас жемқорлықтың құқық бұзушылыққа деген нөлдік төзімділікті қалыптастыру. Сыбайлас жемқорлықтың алдын алу. Бұл бозбалалар мен бойжеткендер бұндай дебатқа бірінші рет қатысуда. 5 команда қатысуға ниет білдірсе, әрбірінде 8 адамнан бар. Қатысушылар бұған бір ай шамасында дайындалған екен. Инновациялық Еуразиялық университетінің Екібастұз колледжі атынан Подвиг 13 командасы шықса, Қаныш Сатпаев атындағы Екібастұз инженерлік-техникалық институты колледждің намысын сыбайлас жемқорлықсыз әлем командасы қорғады. Шаңырақ иелері Адал ұрпақ командасын пікірталасқа қосқан екен. Ал Екібастұз медициналық колледжі қорғаушылар командасын дебатқа қатыстырса, Екібастұз политехникалық колледжі өз командасына Бәйтерек деген ат беріпті. Айта кетуіміз керек, Кенжекөл жастары қоғамдық бірлестігі өңірімізде сыбайлас жемқорлықпен күреске қатысты өзінің 4-ші шарасын өткізуде. Жыл басынан бастап студент жастар бұндай дебаттық ойындарға алғашқы рет қатысуда. Сондықтан абыржулықтар, толғаныстар орын алып жатты. Дебат барысында қатысушы командалардың бірі сыбайлас жемқорлықты жақтаса, екіншілері оған қарсылықтарын білдірді. Соған байланысты өздерінің ой-пікірлерін де ортаға салды. Сыбайлас жемқорлықтың тиімді жақтарына тоқталсақ, мысалға пәтер алуға кезекте тұрған адамдар өздерінің таныстарына, байланыстарын пайдаланып баспанаға қысқа уақыттың ішінде қол жеткізе алады. Дәл солай ауруханаларда да бизнесмендер, шенеуніктер өздерінің қоғамдағы орындарын пайдаланып, өздеріне немесе туыстарына қажетті ем-домдарын жылдам ала алады. Егер адамда ақша болса, ол пәтерге кезекте тұрып, өзіне қажетті баспананы қысқа уақыттың ішінде ала алады деп айтты қарсыластарымыз. Олардың ойынша ауруханада еш қиындықсыз медициналық қызметтерге қол жеткізуге болады екен, егер танысыңыз болса. Бірақ сол өз кезегін күтпей баспана алғандар бір көпбалалы отбасыны пәтерсіз қалдырды. Ал ауруханада өте ауыр халде тұрған науқас адамның кезекте ұзақ уақыт тұруына итермеледі. Бұл болса әділетсіздік деп есептеймін. Сыбайлас жемқорлық жай ғана қылмыс емес, ол жүйе. Оны бір сәтте шешіп тастау мүмкін емес. Онымен ел болып, ұжым болып күресуіміз керек. Командалардың өнерлерін Екібастұздың болашағы үшін қоғамдық бірлестігі төрағасының көмекшісі Галина Калиновская, Альтернатива қоғамдық бірлестігінің өкілі Шолпан Тоқболатова, Достық үй директорының орынбасары Юлия Мерг бағалады. Олардың шешімі бойынша Адал ұрпақ командасы 3 раундтан тұрған дебат ойындарында ең көп балл жинады. Соған қарамастан ұйымдастырушылар ешкімді бөліп жармай әр командаға жүлделер, дипломдар табыстады.